Бозоқтан Ботайға елдер рәміздердің 30 жылдығына орай экспедиция жолға шықты. Салтаттылар 7 күн бойы 500 шақырымды жүріп өтпек. Тұлпарды тақымға басқан азаматтардың көңіл күйі керемет. Өйткені олар Ақмола және Солтүстік Қазақстан облыстарының киелі мекендеріне табан тірейді. Бозоқ қалашығынан басталған экспедиция Ботай археологиялық ескерткіші маңында аяқталады. Шараны Мәдениет және спорт министрлігі ұйымдастырды. Игі бастамаға археолог ғалымдар мен ат клубының өкілдері қолдау білдірген. Осы экспедицияның бағыты Бозақ, Ботай. Неге? Осы тарихи қалалардың орындары. Осы екі ортада көшпенділердің сапарын біз жаңартып, жаңадан сүрлеуін тауып сол жол салмақпыз енді. Келер ұрпақтың негізі туризм дамитын салалар болса, осындай бағыттарда біз жүріп өтпекпіз. Енді экспедицияға жалпы 10 адам іріктеп алып отырмыз. Негізінен 5 адам осы жерден шығып бастаймыз. Содан жол жөнекей бізге қосылып, әр ауылда өзінің әр жерде жүріп өтетін мөлшері адамдар бар.